Міне бүгін 2021 бірінші айдың 6-сы күні бүгін. Міне жан сүгірікте қой қат-қат суықтан. Мінеки көріңіз міне. Тұрған орында қат қалған ғой. Мұнан қараңдар, Алматы табақ совхоз. Түндегі аязды қараңдар. Екі ит қат-қат. Оған жерден. Не деген айды. Оған үстіне тышқан ба бірден кемірін келген шығады. Оған үш жан керек. Не деген аяз. Екеу видимо төбелесуге ықпал мекенін өзі. Сонда бірдеңе ғой. Мынандай аяз көрген жоқпын. Осы уақытқа дейін мынандай аяз көрген жоқпын. Қашып бара жатқан ақ бөкен қат қапты. Жылы киіндер ай.